Ахмет Байтұрсынұлы атындағы орта мектебінің 10 сынып оқушысы Ықтиярқызы Диляра. Менің болашақ мамандығым ұстаз. Мен бұл мамандық иесіне қалай жеткенімді көріңіздер. Мен ұстаз жолын бала кезден бері армандадым. Мен сыныптастардың арасындағы ең үздік оқушылардың бірі болып көзге көрінгенмін. Мен қаншама қиындықтар көрдім, бірақ сол қиындықтарды жеңіп өз мамандығыма түстім. Мұғалім мамандығын таңдаған себебім балаларға білім беріп қана емес, олардың болашағына үлес қосқым келеді. Әрбір мұғалім үшін өзінің оқушысының жетістігін көру ең үлкен қуаныш. Қандай пән мұғалімі болғыңыз келеді? Мен биология пәнінің мұғалімі болуды армандаймын.